Армысыз құрметті көрермен, бірінші қарағанда телеарнасында жаналықтар студияда Айнұр Азамат қызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына тоқталсақ. Облыс әкімі тұрғындармен кездесуін жалғастыруда. Бұл жолы Женіс Қасымбек Ағадыр кентіне ат басын бұрды. Қарағандылық жеткіншектердің мерейі артты. Өңірімізде үздік оқушылар білім және ғылым министрлігінің дипломдарымен облыс әкімі атынан ақшалай сыйлыққа ие болды. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері Қарағанды өңіріндегі төтенше қауіпсіздік мекемесінде және әйелдер колониясында болды. Сарапшылар сотталғандарды оқыту және еңбекпен қамту мәселелеріне көп көңіл бөлетінін жеткізді. Көшелерді абаттандыру, жолдардың сапасын жақсарту, әлеуметтік инфрақұрылымды басты назарға алу. Осы тектес мәселелерді шет ауданына қарасты Ағадыр кентінің тұрғындары көтерді. Онда облыс әкімі Женіс Қасымбек арнайы жиын өткізіп ауыл халқының сұрақтарына жауап берді. Кездесу барысында тұрғындар ауыл арқылы өтетін Нұрсұлтан Алматы пойызы олардың станциясында екі бағытта тоқтауын ұйымдастыруды сұрады. Мамандар бұл мәселені шешуге уәде берді. Бұдан басқа компания жол өтпес арқылы өтетін жолды орнатумен айналысатынын және вокзал маңындағы алаңды ретке келтіретінін хабарлады. Сонымен қатар Женіс Қасымбек аудан әкіміне келесі жылы бассейні бар спорт нысанының құрылысына кірісу үшін жобалық сметалық құжат әзірлеуді тапсырды. Қазір құдайға шүкір соңғы екі жылдың ішінде мен көріп отырмын, Ағадырда бірдеңке істелініп жатыр. Оны жалғастыру керек. Оған біз көмекті беруге дайынбыз. Мысалы, менің ұсынысым қазір әрбір мәселе бойынша өзінің алгоритммен жол картасын жасайық бірге. Бола ма? Сосын бекітейік. Кездесуде денсаулық сақтау мәселелері де көтерілді. Ағадырда сала мамандары жетіспейді. Сондай-ақ облыс әкімі 12 пәтерлі екі үйдің құрылысы жалғасып жатқан нысанда болды. Мердігер жұмыстар жалғасып жатқанын және күзде үйді тапсыратынын айтты. Женіс Қасымбек кент белсенділерімен кеңес заманында темір жол арқылы көпір салуды жоспарланған аумақты аралап көрді. Аудан әкіміне нысан иесін анықтау тапсырылды. Ағадыр кенті негізінен ауыл ел бесігі арнайы жобасы бойынша жанданып жатыр. Өткен жылы Ермеков атындағы мектептің асханасы мен спорт залының құрылысына кірісіп, аурухананың күрделі жөндеуі басталды. Сондай-ақ Байқозы Батыр мен Құрманғазы көшесі жөнделді. Облыстық бюджеттен ұзындығы 5.5 шақырым оңтүстік шығыс айналма жолының құрылысы қаржыландырылды. Жұмыс сапарының соңында облыс әкімі Ағадырда азаматтарды жеке мәселелер бойынша қабылдады. Дидар Қалқатайқызы, Айнұр Азаматқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Женіс Қасымбек өңір тұрғындарымен кездесуін жалғастыруда. Бұл жолы басқосу 3-ші маусым күні Осакаров ауданында өтеді. Халықпен кездесу сағат 11:30-да басталады, ал жеке қабылдау 13:00-де болады. Мекенжайы Достық 43 көшесінде орналасқан мәдени сауық орталығы. Парламенттің сенат депутаттары ел тұрғындарымен кездесуін жалғастыруда. Мұндағы негізгі мақсат алдағы конституцияға өзгерістер енгізу бойынша референдумды түсіндіру және талқылау. Сенат депутаты Владимир Волков ата заңға өзгерістер жасаған топқа кірген. Алда келе жатқан жалпы халықтық референдумға өзгерістер мен түзетулер енгізу мәселесін Владимир Волков жастармен талқылады. Депутат халықтың басым бөлігін жер заң алдындағы теңдік және адам құқығы мәселелер толғандыратын атап өтті. Сондай-ақ сенатор өзгерістің партияда тіркелмеген кез келген қазақстандыққа депутат болуға жол ашатынын тілге тиек етті. Каждый из вас может принять участие. Депутаттар сайлауға әрқайсыңыз қатыса аласыздар. Тек қана қатыспай, мәслихат не сенат депутаты бола аласыздар. Енді 70% саяси партиялардан, 30% жеке азаматтардан сайлану енгізіліп жатыр. Біз осы өзгерістерді заңға енгізу үшін референдумға дауыс беруіміз керек.
Қазақстандықтарға алдағы референдум ел басқаруға және мемлекетті демократиялық етуге мүмкіндік береді. Қазірдің өзінде ауыл әкімдерін халықтың өзі тағайындап отыр. Өзгеріс күшіне енген жағдайда депутаттар бірнеше кандидат арасынан облыс әкімдерінде сайлайтын болады. Президент будет предлагать несколько кандидатур. Енді референдум қабылданса, президент бірнеше үміткер түсінат. Барлық облыс депутаттары облыс қала аудан жиналып, 2-3 үміткердің ішінен әкімді сайлайды. Ал былтырдан бастап заңнамалық деңгейде жүйе енгіздік. Қазір ауылдық округ әкімдері, яғни бұл биліктің ең төменгі бөлігі 4-ші деңгей, оларды халық тікелей сайлайды. Қарағанды облысында референдум өткізу үшін 777 бөлімше дайындалды. Тіпті мүмкіндігі шектеулі азаматтардың дауыс беру үшін жағдай жасалған. Конституцияға түзетулер мен өзгерістер енгізу бойынша республикалық референдум 5 маусым күні өтеді. Дауыс беруге 18 жасқа толған Қазақстанның кез келген азаматы қатыса алады. Дидар Халқатайқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өнірімізде 100-ден жүйрік мыңнан тұлпар шыққан өрендер білім және ғылым министрлігінің дипломдары мен облыс әкім атынан ақшалай сыйлыққа ие болды. Олар жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық және халықаралық олимпиаданың жүлдегерлері. Облыс әкімінің орынбасары Ербол Әлиқұлов өзгелерден озық шыққан оқушыларды марапаттады. 2021-2022 оқу жылы Қарағанды облысының оқушылары үшін жемісті жыл болды. Олар облыс, республикалық және халықаралық олимпиадалар мен ғылыми жобаларға қатысып, білім сапасы бойынша талай додадан топ жарды. Солардың бірі Мағжан Жұмабаев атындағы гимназияның 11-ші сынып оқушысы Ақнұр Сақтаған. Ол республикалық олимпиадаға орыс тілі және әдебиет пәнінен қатысып, 3-ші орын алған. Білімгер арнайы ұйымдастырылған шараға өз алғысын білдірді. Осы жылы олимпиада ерекше өтті, және де ерекше әсерлер берді бізге, себебі жалпы өту форматы да қызық болды. Яғни былтырғыдай онлайн форматта емес, жалпы келіп мекемеде тапсырған болатынбыз. Олимпиада тапсырмалары аса қатты қиын болған жоқ, бірақ та әрінде өз пәнге байланысты қиыншылықтар болды. Және де осында олимпиаданы ұйымдастырып жатқан осы Қазақстан Республикасының білім министрлігіне алғысымды айтамын. Өңіріміздің үздік оқушыларын марапаттау рәсімі облыс әкімдігінде өтті. Жалпы 52 білімгер республикалық және халықаралық пәндік олимпиадалардың жеңімпазы атанды. Барлығы аймақтың 22 білім ошағынан жиналған. Оларға білім және ғылым министрлігінің 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі дипломдары мен медальдары табысталды. Сондай-ақ облыс әкімі атынан ақшалай марапатқа ие болды. Дарынды балалардан бөлек ұстаздар мен ата-аналары да ұлықталды. Сіздерді осындай деңгейге жеткізіп тәрбиелеген ата-аналарыңызға, ұлағатты ұстаздарыңызға зор алғысымды білдіремін. Әрине, бұл ең алдымен үлкен ізденістің, үлкен еңбектің нәтижесі. Соның бәрі қымбатты болар, құтты бола берсін. Республикалық рейтингке сәйкес жалпы білім беретін олимпиада бойынша облысымыз 37-ші орынмен алғашқа ондыққа кірді. Үздік олимпиадалық мектеп номинациясында 2-ші орында 1-ші білім инновация лицей иеленді. Шара 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күні және балалар жылы аясында ұйымдастырылды. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде Қарасора 2022 кен ауқымды жедел алдын алу шарасы басталды. Операцияны ішкі істер министрлігі жыл сайын 1-ші маусым мен 30-ші қазан аралығында жүргізеді. Оның міндеті Қазақстан аумағындағы есірткінің шикізат базасын жою. Операцияны ұйымдастыру мен өткізуге қорғаныс министрлігінің, ұлттық ұланның, ішкі істер министрлігінің арнайы жасақтарының және ғарыш сапары мекемесінің күштері мен құралдары жұмылдырылған. Іс-шараның негізгі міндеті Қазақстан аумағындағы есірткінің шикізат базасын жою, шетелден есірткі жеткізу арналарына тосқауыл қою, сондай-ақ есірткіні өсіру және жинау фактілерінің жолын кесу. Операция арнайы жазғы күзгі кезеңде жүргізіледі. Полицейлер өсіруге тыйым салынған құрамында есірткісі бар өсімдіктерді заңсыз өсірген үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын ескертеді. Заңсыз егістер мен жабайы өсімдіктер анықталған жағдайда дереу құқық қорғау органдарына хабарлау қажет.
Еске салайық, республикада нашақорлық пен күрес айлыға қызу жүріп жатыр. Оның негізгі міндеті есірткіге қарсы іс-шаралардың тұтас кешенін жүзеге асыру. Олардың барлығы салауатты өмір салтын насихаттауға, халықтың нашақорлықтан хабардар болуын арттыруға және балалардың, жасөспірімдер мен жастардың денсаулығын сақтау үшін профилактикалық жұмыстарға қатысудың маңыздылығын түсінуге бағытталған. Хабарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаменті жаз мезгілінде орын алатын өртпен судағы оқиғалардан сақтануға шақырды. Қазіргі уақытта Қарқаралы табиғи саябағы мен Қарағанды орман шаруашылығы аумағында екі өрт тіркеліп отыр. Сондай-ақ өткен жылы облыс бойынша суға шомылу науқанында 19 адам қаза болған еді. Оның біреуі бала. Осындай қайғылы оқиғаны болдырмау үшін төтеншеліктер профилактикалық шараларды қолға алды. Қазірде Нұра, Абай, Ақтоғай, Асакаров, Қарқаралы аймақтарында 250 гектардан астам аумақта он дала өрті тіркеліп отыр. Жалпы сәуір айынан бастап, саяжайларда 35 тілсіз жау анықталған. Оның салдарынан 335 саяжай зақымдалып отыр. Төтенше жағдайлар департаменті өрттің алдын алу мақсатында халықтан қарапайым ережелерді сақтауды сұрады. Өрттердің жалпы аумағы 78 гектардан асты. Өрт кезінде 3 адам жарақаттанды. Өрттердің себептері ол қолайсыз ауа-райы жағдайында құрғақ шөп пен қоқысты бақылаусыз жағу, отқа абайсыз қарау, қатты жел кезінде алау жағу боп себеп болды. Ол біріншіден от, алау, қоқысты жағу ғимараттар мен құрылыстардан кемінде 50 метр қашықтықта жүзеге асырылуы қажет. Желді ауа-райында от жауға мүлдем тыйым салынады. Табиғатта болған кезде өте мұқият болу керек. Сөндірілмеген отты, темекілерді, сіріңкелерді тастамау қажет. Сондай-ақ сынған шыныларды да қалдырмау қажет. Суға шомылу кезеңінде және демалыс аймақтарында болатын оқыс оқиғаның алдын алу шаралары басталды. Бірінші маусымнан бастап, өзен көлдерге түсу науқаны басталды. Өз кезеңінде Мұрат Қатпанов суға түсу кезінде балаларды қараусыз қалдырмауға шақырып, жүзе алмаған жағдайда көлге түсуден бас тарту керектігін ескертті. Су айдындарының қауіптілігін еске саламын, жеке құтқару құралдарсыз дауылды ауа райында және қараңғы уақытта суға шығуға болмайды. Қатты ағыс кезінде өзен арқылы да өтуге тыйым салынады. Жүзу құралдарының үстінде жел кезінде тұрмау және оны шайқамау қажет. Су айдындарында демалу немесе балық аулау кезінде алкоголь сусындарын ішуге тыйым салынады. Жүзу құралдарын жүктеуге де болмайды. Балаларды бақылаусыз қалдырмау қажет. Олардың арасында үнемі түсіндіру жұмыстарын жиі өткізіп тұру керек. Өткен жылы суға түсу кезінде 19 адам қаза тапты, сондай-ақ 20-дан астам адам құтқарылған. Осындай жағдайлардың тіркелмеуі үшін мамыр айынан бастап Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаменті ескерту профилактикалық шараларын ұйымдастырып жатыр. Облыс бойынша 83 демалу орны тіркелген, суға түсуге тыйым салынған аймақтарда құтқарушылар 24 сағат күзету бақылау жұмыстарын жүргізетін болады. Дидар Халқатайқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Профилактикалық жұмыстардың оң нәтижесіне қарамастан, Қарағандыда интернет алаяқтық фактілері әлі де азаймай тұр. Полицейлер мен еріктілер тұрғындарға барынша абай болу керектігін тағы да еске салды. Интернеттегі алаяқтық бүгінгі күні жиі кездесетін қылмыс түрлерінің бірі, дейді полицейлер. Қаншама профилактикалық түсіндіру жұмыстары жүргізілсе де, тұрғындар желідегі алаяқтардың айла амалына түсіп қалуын тоқтатпайды. Өткен жылдың өзінде Қарағанды облысында зардап шеккендердің 2000-нан астам өтініші тіркелген. Соңғы 4 айда бір ғана Қарағандының өзінде 300-ден астам өтініш келіп түскен. Қаламыздағы еріктілермен бірігіп, профилактикалық жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Интернет алаяқтыққа қатысты. Осы тұрғыда сауда үйлерінде арнайы буклеттер тараттық.
Әр полиция бөлімінде интернеттегі алаяқтыққа қатысты қылмыстық істерді тергейтін арнайы топ бар. Тәртіп сақшылары азаматтардың ешкімге жеке деректерін, төлем картасын немесе есепшот ақпаратын бермеу керектігін айтады. Олардан бұл деректерді сұрауға немесе талап етуге ешкімнің құқығы жоқ. Біркен ұлттар ұйымының өкілдері Қарағанды өңіріндегі төтенше қауіпсіздік мекемесінде және әйелдер колониясында болды. Өңірде экстремистік және террористік бағыттағы қылмыстары сондай-ақ арнайы мекемелерде зорлық-зомбылық туғызатын радикалданудың алдын алу үшін сотталғандармен жұмыс істеу бойынша бірлескен жоба іске асырылып жатыр. Аталмыш жобаға Қарағанды облысында 5 мекеме қатысады. Бұл жерлерде 4000-нан астам сотталған, оның ішінде экстремизм мен терроризм үшін 60-қа жуық адам жатыр. Жобаға Еуропалық одақ пен Нидерланд үкіметі қаржылай қолдау көрсетеді. Презентовали результаты нашей совместной работы. Жахандық бағдарлама аясында Қазақстанға 1 200 000 доллар бөлінді. Олардың 500 000-ы осы санаттағы сотталғандарды 16 бағдарламаларын іске асыру үшін қажетті мультимедиалық жабдықтар жиһазға жұмсалады. Сондай-ақ сотталғандардың тәуекелдері мен қажеттіліктерін бағалау бойынша бірлескен бағдарлама әзірленді. Соның арқасында мекеме қызметкерлері жазаны өтеудің жеке жоспарларын әзірлей алады. Бұл пенитенциарлық мекемелерде экстремистік идеологияның таралуы уақытылы алдын алуға ықпал етеді. Сарапшылар сотталғандарды оқыту және еңбекпен қамту мәселелеріне көп көңіл бөледі. Мысалы, Қарағанды облысының әйелдер колониясында визажистер мен маникюр ісі курстар ұйымдастырылған. Бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаналықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.